Саламатсыздар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы каркасты модельдерді тұрғызу. Дәріс мақсаты үш өлшемді координата жүйесінде объектілердің каркасты моделін тұрғызу және оны редакторлау туралы ақпарат беру. Дәріс жоспары: каркас модельдеу түсінігі, каркасты редакторлау құралдары. Каркасты модель түсінігі. AutoCAD редакторында үш түрлі базалық типтегі модельдерді құруға болады. Бірінші каркасты модель, екінші бет жақты модель, үшінші қатты денелі модель. Каркасты модель үш өлшемді объектінің қаңқасын береді. Оның беткі жақтары анықталмайды да, шекаралары объектінің қырын сипаттайтын кесінділермен, қисық сызықтардан және нүктелерден тұрады. Модель түрі мөлдір болады да, оның тек қана сызықтық өлшемі болады, ал көлемі, салмағы деген түсініктер болмайды. Ящик, клин, конус, цилиндр, сфера, тор командаларының көмегімен осы үш өлшемді объектілердің каркасты модельдерін тұрғызуға болады. Әр тип модельдерінің редакторлау және құрылу технологиясымен ерекшеленеді. Мәселен, кубтың каркасты моделі бір-бірімен жалғанған 12 сымды елестетуге болады. Каркасты модельдер. Модельдерді кез келген нүктеден қарауға, ортогоналды және бірін-бірі толықтыратын көріністерді автоматты түрде жасауға, элементтердің кеңістіктегі өзара орналасуын қарастыруға, төбелер мен қырлар арасындағы ең қашықтықтарды талдауға және қиылысу сызықтарын визуалды қарауға, перспективалық көріністерді оңай тұрғызуға мүмкіндік береді. Каркасты модельдерін құру тәсілдері. Нысанды салу үшін жұмыс кеңістігі орнатылады. X, Y және Z осьтері бойымен объектінің орнын анықтайтын 3D координаттар мәндері енгізіледі. Қолданылатын командалар: is, val, rebra командасы 3D қатты денелерден, беттерден және торлардан каркасты геометрияны құру үшін қолданылады. Извлечь, rebra командасы таңдалған объектідегі немесе ішкі объектідегі барлық қырларды бөліп алады. Алынған қырлар 3D изосызықтардан тұратын каркасты құрайды. Извлечь ребра немесе қырларды бөлу алу командасының орындалу реті. Бірінші, главное мәзірінен, редактирование тела бөлімінен извлечь ребра командасын таңдау. Берілген объекті таңдалады, Enter пернесі басылады, объектіні ерекшелеп басқа орынға көшіруге болады. Осы командалардан келесі мысалды қарастыруға болады, яғни ящик командасы арқылы параллелепипед құрылады. Бірінші команда извлечь ребра командасы таңдалады. Екінші жолда параллелепипед ерекшеленеді. Үшінші Enter пернесі басылады. Төртінші параллелепипед ерекшеленіп басқа орынға көшіріледі. Сонда параллелепипедтің орнында параллелепипедтің каркасты моделі қалыптасады. Келесі мысалда шардың каркастық моделі келтірілген. Бұл жерде шардың кескінін бейнелейтін сызықтардың
яғни изоциклдардың саны аз, сондықтан шардың көрнекілігі төмен. Изоциклдардың санын көбейту үшін командалық жолда IsAlliance командасын енгізу керек. Жүйе изоциклдар санын енгізуді сұрайды, сол кезде жаңа мәнді енгізу керек. Мысалы, келесі сызықта изоциклдардың саны 16. Лен командасын шақырғанда командалық жолда келесі бұйрық шығады. Команда Clean. Clean барлық пипеттің жартысы болғандықтан оны салу үшін алдымен призма табанының бірінші бұрышы сұралады. Бірінші бұрыш енгізілгеннен кейін Clean табанының екінші бұрышы сұралады. Екінші бұрыш енгізілгеннен кейін Clean биіктігі енгізу сұралады. Биіктіктің оң мәнін енгізгенде биіктік ағымдық координаты жүйесінің Z осінің оң бағытымен бағыттас етіп салынады. Келесі суретте Clean объектісінің каркастық моделі келтірілген. Пирамиданың каркастық моделін тұрғызу. Команданы шақырғанда, командалық жолда келесі бұйрықтар шығады. Команда пирамида. Келесі бұйрықта пирамида табанының центрлік нүктесінің сұралады. Пирамида табанының центрі енгізілгеннен кейін табанның радиусы енгізу сұралады. Пирамида табанына іштесілген шеңбердің радиусы енгізілгеннен кейін пирамида биіктігін енгізу қажет. Төртінші, торт тұрғызу. Шеңберді өзінің жазықтығында орналасқан түзу төңірегінде айналдырса, тор беті пайда болады. AutoCAD программасында торды тор командасының көмегімен тұрғызуға болады. Бұл команданы шақыру үшін бірінші главное мәзіріне моделирование бөлімінен команда тор пиктограммасын таңдауға болады. Немесе командалық жолға тор сөзін енгізсе жеткілікті. Команданы шақырғанда командалық жолда тор жазуы шығады. Келесі бұйрықта тор центрінің координатын енгізу сұралады. Координаты да тор центрі тор осын анықтайды. Келесі бұйрықта тор радиусын немесе диаметрін енгізу сұралады. Тор радиусы тордың айналу осінен торды жасаушы шеңбердің центріне дейінгі қашықтық. Осы радиусты енгізу қажет. Келесі жолда ішкі радиусты енгізу сұралады. Бұл жерде торды жасаушы шеңбердің радиусын енгізу керек. Оны тор қуысының радиусы дейді. Егер тор қуысының радиусы тор радиусына үлкен болса, яғни тордың айналу осі жасаушы шеңбермен қиылысатын болса, тор жабық болады. Визуалды стильдің концептуальный түрінің көмегімен тордың боялған кескінін алуға болады. Сонымен бүгінгі тақырып бойынша келесі суретте цилиндрдің, конустың, тордың, пирамиданың каркастық моделіне мысалдар келтірілген. Объектілер қасиеттерін редакторлау. Объектілер қасиеттерін редакторлау үшін объектілер қасиеттерінің диспетчері шақырылады. Ол үшін объектіні ерекшелеп,
тышқан көмегімен екі рет шертсек жеткілікті. Немесе редактирование мәзірінен свойство ішкі мәзірінен іске қосылады. Объектілер қасиеттерінің диспетчері бүкіл объектілерді толығымен басқаратын құрал. Оның ішінде 40-ға жуық диалогтық терезе мен команда шоғырланған. Олар арқылы объектінің бүкіл қасиеттерін қарап шығуға және өзгертуге болады. Объектілер қасиеттерінің диспетчері таңдап алынған объектілердің типтеріне байланысты топтастырып, әрқайсының қасиеттерін редакциялауға мүмкіндік береді. Объектінің қасиеттері категорияларға бөлініп, геометриясы, жалпы қасиеті және тағы басқа, немесе алфавит тәртібімен орналастырылған мәліметтер көрсетіледі. Объектілердің қасиеттерін редакциялау кезінде экранда олардың өзгертілуі динамикалық түрінде атқарылады. Осымен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Тыңдағандарыңызға рахмет.